әлеуметтік нарық экономикасы пәні. Сабақтың тақырыбы әлеуметтік әріптестік. Сабақтың мақсаты еңбек нарығындағы субъектілер мен объектілер, яғни жұмыс берушілермен байланысты орнату жағдайларымен таныстыру. Қарастырылатын сұрақтар: әлеуметтік әріптестік ұғымы және тараптары, әлеуметтік әріптестік деңгейлері, әлеуметтік әріптестік органдары, әлеуметтік әріптестік міндеттері, әлеуметтік әріптестік қағидаттары. Әлеуметтік әріптестік дегеніміз жұмыскерлер, жұмыс берушілер, мемлекеттік органдар арасындағы еңбек қатынастар және еңбек қатынастарымен тікелей байланысты өзге де қатынастар реттеу мәселелері бойынша олардың мүдделерін үйлестіруді қамтамасыз етуге бағытталған өзара қатынастар жүйесін білдіреді. Жұмыскер әлеуметтік еңбек қарым-қатынастарының объектісі болудан қалады. Ол жұмыс берушімен қатар осы қатынастардың белсенді субъектісіне және ең бастысы тең құқылы субъектісіне айналады. Әлеуметтік әріптестік әлеуметтік өзара іс-қимыл тараптарына негізгі әлеуметтік экономикалық мәселе бойынша келісімге қол жеткізуге, әлеуметтік шиеленістің өсуіне жол бермеуге мүмкіндік береді. Әлеуметтік әріптестіктің деңгейлері аумақтық белгісі бойынша анықталады. Әлеуметтік әріптестіктің үш деңгейі бар: республикалық, салалық, өңірлік. Әлеуметтік әріптестікті ұйымдастыруда тиісті мемлекеттік органдар қамтамасыз етеді. Республикалық деңгейде еңбек жөніндегі уәкілетті орган Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігі, салалық деңгейде тиісті қызмет салаларының уәкілетті мемлекеттік органдары, аймақтық деңгейде тиісті әкімшілік аумақтық бірліктің, облыстың, қаланың немесе ауданның жергілікті атқарушы органдары. Әлеуметтік әріптестіктің органдары. Әлеуметтік әріптестіктің органдары деген не екенін қарастырайық. Тараптардың, мемлекеттің, жұмыс берушілер мен жұмыскерлердің өзара әрекеттесуі әлеуметтік әріптестік органдары арқылы қамтамасыз етіледі. Әлеуметтік әріптестік пен әлеуметтік және еңбек қатынастарын реттеу бойынша үш жақты комиссия арқылы: республикалық комиссия. Республикалық деңгейде әлеуметтік әріптестік пен әлеуметтік және еңбек қатынастарын реттеу бойынша салалық комиссия арқылы; салалық деңгейде әлеуметтік әріптестік пен әлеуметтік және еңбек қатынастарын реттеу бойынша облыстық, қалалық, аудандық комиссиялар арқылы; аймақтық деңгейде ұжымдық шарттар ұйымдар деңгейінде. Қазақстан Республикасындағы әлеуметтік әріптестік мынадай негізгі міндеттерді шешуге бағытталған: әлеуметтік және еңбек қатынастарын және соларға байланысты экономикалық қатынастар реттеудің тиімді тетігін жасау, қоғамдағы барлық жүктердің мүдделерін объективті түрде ескеру негізінде әлеуметтік тұрақтылық пен қоғамдық келісімді қамтамасыз етуге жәрдемдесу, қызметкерлердің еңбек құқықтары кепілдіктерін қамтамасыз етуге жәрдемдесу, олардың әлеуметтік қорғалуын жүзеге асыру, барлық деңгейдегі әлеуметтік әріптестер арасындағы консультациялар мен келіссөздер процесіне жәрдемдесу, ұжымдық еңбек даулары мен жанжалдарды шешуге жәрдемдесу. Әлеуметтік әріптестік мынадай қағидаттарға негізделеді: тараптар өкілдерінің өкілеттігі, тараптардың тең құқықтығы, талқылау үшін енгізілетін мәселелер тізбесін таңдау еркіндігі, міндеттемелер қабылдауының еріктілігі және тараптардың оларды орындауға міндеттілігі, тараптардың мүдделерін құрметтеу, әлеуметтік әріптестердің Қазақстан Республикасының заңдарын, Қазақстан Республикасының халықаралық шарттары мен міндеттемелерін сақтауы, тараптардың өкілдерін келісім бойынша қабылданған міндеттемелерді өздерінің кінәсінен орындамағаны үшін жауаптылығы болып табылады. Назарларыңызға рахмет, сабақ аяқталды.